сәлеметсіздер ме? Жібек жол телеарнасында жаңалықтар, студияда Айгүл Әбілқалиева, сурда аудармашы Жансұлу Ерланқызы. Жол қадірін жортқан білет. Елімізде биылдан бастап 10 мың шақырымнан астам ауыл аралық жолдар жөнделеді. Атом электр станциясын салу идеясын қазақстандықтардың 67% қолдай, ал 45% референдумға қатысуға дайын. Оғамдық даму институты жүргізген сауалнама нәтижесі осындай. Табан ет маңдай тердің қадырын қарапайым жұмысшыдан артық ешкім білмес. Енді екі күннен кейін еліміз еңбек күнін атап өтеді. Бүгін Ақордаға Руанда президентінің арнайы өкілі келді. Жан-Поль Неру Бутаманы қабылдаған мемлекет басшысы Африка елдерімен қатынас жақсы екендігін айтты. Руанда басшысына сәлемін жолда парадағы дипломатиялық және қызметтік паспорт иелерін виза талаптарынан босату келісімін жоғары бағала. Сондай-ақ өзара сауда экономикалық әрі мәдени гуманитарлық ынтымақ әлеуеті талқыланды. Абай облысындағы бірнеше ауданда салынған жолдар сапасы боп шықты. Енді мердігерге кеткен кемшілікті жоюға 10 күн уақыт беріледі. Бұл олқылықтар арнайы мамандардан құралған комиссия жүргізген тексеріс барысында анықталған. Мобильдік топтың назарына іліккен өңірдің бірі Абай облысы. Жасыратыны жоқ, өңірде мерзімінен кешіктіріліп басталған немесе талапқа мүлдем сай келмейтін жолдар жеті бартылады. Бір аптада мамандар осындай олқылығы бар 10-нан астам жолды тексерген. Нәтижесінде қыруар қаржы жұмсалған жолдардың 80%-ында талап сақталмаған. Жалпы біз тексерген 35 аудандық маңызы бар, 35 участок тексердік. Оның ішінде облыстық маңызы бар, 7 участокта қазір тексеріс жұмыстарын жүргіздік. Жабын қабатынан түйіспелі тексіздіктер, орысша айтқанда неровность, және жабын қабатынан сетка трещина, жарық шақтар табылды. Сонымен қатар алынған сынама, алынған пробалардың 20 проба алынатын болса, соның 14-ті біздің Қазақстан Республикасының нормативтік құжаттар талаптарына сәйкес келмейді. Биыл республика бойынша жергілікті маңызы бар автомобиль жолдарын жөндеуге 408 миллиард теңге бөлінген. Нәтижесінде 4000 шақырымнан астам жол қалыпқа келтірілді. Алайда олардың 81% ғана тексеруден өткен. Оның үстіне ел бойынша жөнделіп жатқан 500-ге жуық жолдың сапасын анықтау үшін мердігер қадағалаушы мекемемен келісім жасамаған. Қазір проблемный болып тоқтап, мәселелі болып жатқан жолдардың бірі, жаңағы ешқандай сәйкес келмей жатқан, мынау ұлттық сапа жол активтерінің талаптарына, бұл Шар Әуезов жолы, одан кейін мынау қазір біз тағы да арғарай барғалы тұрмыз, Жаңғызтөбенің жанындағы Жарық ауылының кіреберіс жолы. Ол жолдарда әлі құйылмаған, ешқандай жұмыс жүргізіліп жатқан жоқ. Енді кеткен кемшілікті жоюға 10 күн уақыт беріледі. Орындалмаған жағдайда сыбайлас жемқорлықпен күрес мамандары жол салу міндетіне салғырт қараған мердігерлерді қатаң жауапкершілікке тартпақ. Динара Ерболқызы, Жібек жолы, Абай облысы. Елімізде жол апаты екі есе көбейген. Мәселен, былтыр дәл осы кезде 8253 жол көлік оқиғасы тіркелсе, биыл 8 айда 16 мыңға жетіп қалды. Зардап шеккендердің көбі Алматы, Шымкент, Жамбыл және Батыс Қазақстанда тіркелген. 8 айда 20 мыңдай адам жараланып, 1480 жолаушы көз жұмған. Қаза тапқандардың көбі Алматы, Түркістан, Жамбыл, Ақтөбе, Қарағанды облыстарының тұрғындары. Ең сұмдығы, соңғы 9 жылда жол апатынан 12 мыңнан астам отандасымыз опат болған. Өлім-жітімнің басты себебі сапасыз жол, дейді мамандар. Түркістан облысында аудан мен ауылды жалғайтын 1000 шақырым жол жөнделеді. Жұмыстар қазірден басталып кетті. Алдымен туризм нысандарына апарар тас жолдар жаңғыртылады. Айта кетейік, президент өз жолдауында биыл ел бойынша кем дегенде 10 мың шақырым жол жөндеуді жүктеген. Түркістаннан әріптесім Нүркен Әкімхан сабақтайды. Бұл Түркістаннан Шәуілдірге баратын жол. Өңірге келетін туристер жиі жүреді. Іргедегі Арыстанбаб кесенесіне де осы жолмен барады. Ойдым-ойдымы шыққан 64 шақырым тас жол қазір толық жаңартылып жатыр. Сапа басты назарда, сондықтан арнайы мамандар ұдайы тексеріп отырады. Бүгінгі күнге дейін бұл нысанға 140 рет инспекциялық шығу жасалынып, 600-ге жуық сынама іріктеліп алынған. 17 аудан қала әкімдіктерімен келісімшарт жүрген.
өлкөдө жөндөөдү талап ететин таш жолдардын тизиминде Мактарал, Жетсай аудандары менен Шымкенттин арасы. Сондай-ак Шымкент пен Түркістанның арасын жалғайтын жолдар бар. Дәл осы бағыттарда көлік апаттары көбейіп кеткен. Қазір осы және басқа да бағыттағы жолдар назарға алынды. Президентіміз айтпақшы, аудан іші облыс аралық жолдарды жөндеуге 10 мың шақырымға жеткізу мақсатында біздің облысқа тиесілі біз 1000 шақырымға жуық жолдарға ұсыныстар беріп отырмыз. Өздеріңізге белгілі, Түркістан Шәуілдір бағытындағы жол, Арыстанбабқа баратын жолдар, одан кейін мынау Сауран қалашығы бар, одан да бөлек мысалы Бәйдібек ата кесенесіне баратын жолдарымыз жаңағы сондай тағы да туристік нысандарға баратын жолдарды қалпына келтіру мақсатында. Президент биыл елімізде 10 мың шақырым облыс аралық және аудан аралық жолдарды орта жөндеуден өткізуді тапсырды. Себебі өңірдегі жұрттың тіршілігі осы жолдарға тікелей байланысты. Бұған дейін жол көп қолайсыздықтар туғызған жүргізушілерге де жолаушыларға да. Қазір аудан орталығына қатынау өте тиімді. Тақтайдай жасап қойды, өздеріңіз көріп отырсыздар. Машинамыздың енді қадағой дей ма, жаңа баллон дей ма, жарамай. Ақырында сатып жібердік. Жаяу жүруге мәжбүр болдық. Енді мына жаңа асфальт салынғаннан кейін Құда қаласа бір жаңа көлік алып мінеміз деген ойымызда бар енді. Түркістан облысы Өзбекстанмен шекаралас жатыр. Сондықтан кедендік бекетке баратын жолдарда кеңейтіледі. Сондай-ақ Түркістанда айналып өтетін жолдың да құрылысы жаңадан басталмақ. Нұркен Әкімхан, Жібек жолы, Түркістан облысынан. Жезқазғаннан Қызылордаға апаратын тас жолдың құрылысы басталды. Жөндеу жұмыстарын конкурс негізінде анықталған 4 мердігерлік компания жүргізеді. Қазір олар дайындық жұмыстарына кірісті. Өздеріне тиесілі жер учаскелерін анықтап, инфрақұрылым жүйесін реттеп жатыр. Жалпы Ұлытау мен Сыр өңірін жалғайтын күре жолы сәтін салса 2026 жылға дейін пайдалануға беріледі. Жалпы ұзындығы 400 шақырымнан асады, оның 200-ден астам Ұлытауда, ал 198 шақырымы Сыр өңірінің аумағында. Айта кетсек, Қызылорда облысына тиесілі аумақтағы жолдың құрылысы қарқынды, жыл аяғына дейін 140 шақырымы тапсырылады. Мамандар бұл күре жол оңтүстік өңірлердің дамуына және транзиттік әлеуетіне оң әсерін береді деп отыр. Бүгін таңда қайта жаңарту жұмыстары басталды, 8 лотқа бөлініп, 4 мердігер анықталып, қазір жұмыстарын бастап жатыр. Қазіргі таңда олар өздерінің қалашықтарын салып, қайта айналма жолдарын салып, сонымен қатар материалдың заготовкасын жасап жатыр. Қарқынды жұмыстың бәрі келесі жылы басталады деп отырмыз. Ұлытау облысында біз асфальт бетонды зауыт пен битум арналған шұңқыр салдық. Қыста барлық материалдарды жинаймыз және келесі жылға дайындық жұмыстары жүреді. Биыл айналма жолдың 30 шақырымын салу жоспарлап отырмыз. Біздің асфальтты зауытымыз сағатына 150 тонна өнім шығарады. Елде супер асфальт технологиясы енгізіледі. Бұл жол салуға және оларды күтіп ұстауға кететін шығынды азайтады. Әзірге жаңа әдіс пысықталып, жаңа стандарттарға көшу туралы шешім қабылданып жатыр. Сонымен қатар көлік министрлігінің бастамасымен 2030 жылға дейінгі арнайы жол картасы әзірленген. Супер асфальт технологиясының негізгі ерекшелігі жол салынатын жердің ерекшелігі ескеріледі. Яғни ел аумағындағы климаттық жағдайлар, сондай-ақ көлік жүктемелері мен қозғалыс қарқынды толық сарапталады. Бүгінде бұл әдіс ақш бастаған әлемнің 120-дай елінде табысты қолданылып келеді. Өзіңіз білесіз, технология орында тұрмайды, жаңалықтар орында тұрмайды, ауарай өзгеріп жатыр, жолдың қарқындылығы өзгеріп жатыр. Күн сайын біздің отандық өндірушілердің арасында да жаңа полимерлер, жаңа қоспалар әзірленіп жатыр. Осылардың барлығын қолдану арқылы ескеріліп жасалынатын технология бұл. Айта кетейік, жаңа технология келер жылы пилоттық жоба ретінде іске қосылады. Нәтиже көңіл қуантса, толықтай жүйеге енгіземіз дейді мамандар. Бұл елдегі жол инфрақұрылымын жаңғыртудағы маңызды қадам. Әрі тас жолдардың қызмет ету мерзімін айтарлықтай арттыруға мүмкіндік береді.
Келесі жылы бізде аталмыш технологияны қолдану арқылы бірінші жол телімдері салынады. Бұл пилоттық жобалар болады. Ол пилоттық жобаларға біздің ғалымдар ғылыми техникалық сүйемелдеу жасайды. Бұл жоба өзін жақсы көрсете білсе, алдағы уақытта барлық үлкен проектлер, Қазақстандағы барлық жолдар осы технологияны қолдану арқылы салынады деп жоспарлануда. Астана Шығыс Еуропа мен Орталық Азиядағы ең үздік қаржы орталығы боп танылды. Одан кейінгі орында өзіміздің Алматы. Қазақтың қос қаласы қаржы саласында Таллин, Прага, Варшава, Кипр, Рига, Мәскеу және Санкт-Петербург секілді ірі мегаполистерді артта қалдырған. Global Financial Centers Index ұйымы бұл тізімді бірнеше талап бойынша іріктеген. Қаржы орталығы атанған қалалардағы іскерлік орта, адами капиталы, инфрақұрылымы, басы таза репутация есепке алынған. Сондай-ақ, дүниежүзілік банк деректері екшеліп, 6000-дай адамнан сауалнама жасалған. Рейтингке бас-аяқ 121 қала кірген, ең үздігі әдеттегіде Нью-Йорк, Лондон, Гонконг, Сингапур қаржы орталықтары. Ұлыбританиялық 5 компания елімізде геологиялық зерттеу жүргізіп жатыр. Нақтырақ айтсақ, пайдалы қазбалар туралы деректерді цифрландыруға кіріскен. Яғни ресурстар мәліметі онлайн жарияланғанда шетелдік инвесторлар тарту да оңайға соғады. Бірақ бір кен орны зерттеп, барлығы 15-20 жыл уақыт кетуі мүмкін. Мұндай келісімді екі ел былтыр бекіткен. Ұлыбританияның осындағы сауда және инвестиция жөніндегі директоры Бет Маккендрик тараптардың тағы бір ұйғарымын атады. Бұл білім беру саласындағы әріптестік. Елдегі Тау-кен өнеркәсіп университеттері мен Ұлыбританияның сол саладағы үздік оқу орындары пайдалы қазбалар бағытында тәжірибе алмасуды ойластырып отыр. Сондай-ақ академиялық байланыс орнату да жоспарда бар. Қазақстанда уран экспорты рекордтық деңгейге жетті. Биыл 7 айда шетелге 2 миллиард доллардың өңделген табиғи уран экспорттады. Бұл өткен жылдың дәл осы кезеңмен салыстырғанда 54%-ға көп. Айта кетейік, өсім тек бағаға байланысты, ал көлем сол қалпы. Қазір нарықтағы бір келі уран құны 63%-ға қымбаттады. Бірақ қазақ ураны әр елге әртүрлі бағада сатылады. Экспорттан түскен пайданың 46% Ресейден, ал жалпы көлемнің 44% Қытайдан келеді. Айтпақшы, Ресейге сатылатын уран құны 23%-ға өсті. Ал Қытайға бұрынғы бағадан 21%-ға қымбат сатылып жатыр. Қазақстанда жел мен күн арқылы электр өндіру ісі баяулап барады. Халықаралық энергетикалық статистикаға қарасақ, былтыр әлем елдері желдің қуатынан 1 тераватт тоқ өндірген. Көбі Қытайдың үлесінде. 441,9 гигаватт өндірсе, ақш 148 гигаватт қуат алған. 69,5 гигаватт электр энергиясын өндірген Германия мен 44,7 гигаватт алған Үндістан алғашқы ондықта. Күннің қуаты да әлемдік энергетика үлесінің 5,5%-ын қамтыған. Ал біздегі баламалы энергия көздері орта деңгейден 2 есе аз. Атом саласын зерттеу Қазақстанда бұған дейін басталған. Маңғыстау өңірін әлем маек арқылы білет. Кеңес заманда талай ғылыми тәжірибе өткен орталықта көне реактор әлі сақтаулы. Одан бөлек бірінші энергия өндірісі орналасқан. Ондағы мамандар болашақта айы салынса жұмыс істеуге дайынбыз дейді. Маңғыстау атом энергия комбинатында 3,5 мыңнан астам адам жұмыс істейді. Оның құрамына 3 электростанциясы, дистиллят және өнеркәсіптік жылумен жабдықтау зауыты, жөндеу зауыты, цехтар және реактор кіреді. БН-350 ядролық қондырғысының орнатылғанына биыл 30 жыл. Осы уақыт ішінде бірде-бір техногендік апат болған жоқ. Сондықтан маек қызметкерлері атомнан тонын ала қашудың керегі жоқ дейді. Елімізде жаңа энергоблок салу жоспарлануда. Бұл заманауи реакторлар болмақ. Басы халықаралық стандарттарға сай. Әрине бізге тұрақты энергия ауадай қажет, сондықтан АЭС салынуын қолдаймын. Елімізде салынуы мүмкін энергоблок маектен қарағанда 7 есе тиімді. Өйткені қазір әлем 3+ реакторларын пайдаланады. Ескі жүйенің өзі 50 жыл сыр бермей тұрғанда жаңа құрылғылардың қауіпсіздік деңгейін алаңдауға негіз жоқ дейді мамандар. Әлемдегі көптеген дамыған елдерде осы атом электростанциясын салу оншалықты проблема болып есептелмейді. Станция салу арқылы басқа да көптеген кәсіпорындарды ашуға мүмкіндік бар. Сондықтан да осы еліміздегі кез келген көзі ашық оқыған жастар осы атом электростанциясын салуын біргісте қолдауы тиіс.
Маяк реакторы 25 жыл жұмыс істеді. Қазірдің өзінде жылдан нейтрондар арқылы энергия өндіреді. 10 жыл бұрын шетелдік инвесторлар атомды қайта іске қосуды ұсынған, бірақ үкімет бас тартты. Себебі маяк тек бір қалаға арналған, ал елді электр энергиясымен қамту үшін АЭС керек. Как вы знаете, строительство АЭС... Бізге атом энергиясының пайдалануды ертерек ойлану керек, тіпті реакторларды көбейту керек. Я, ядролық сала қауіпті, бірақ жаңа технологиялар арқылы қазір оңай басқарылады. Ескінің өзін шашау шығармай ұстап отырмыз, сондықтан АЭС салынса қызмет етуге дайынбыз. Егер елде атом энергиясы дамыса, маекті де қайта жандандыруға болады. Тіпті 3+ реакторын орнатуға мүмкіндік бар. Өйткені техникалық һәм кадрлық базамыз жеткілікті. Алайда бұл мәселенің шешімі 6 қазандағы жалпы халықтық референдумда белгілі болады. Алтынбек Амит, Жібек жолы. Атом электр станциясын салу идеясын қазақстандықтардың 67% қолдайды, ал 45% референдумға қатысуға дайын. Қазақстандық қоғамдық даму институты жүргізген сауалнама нәтижесі осындай. Зерттеуге еліміздің әр өңірінен 1000-нан астам адам қатысқан. Институт мамандарының сөзінше, АЭС салуға қатысты бастамаға оң көзқараспен қарайтындар күн өткен сайын артып келеді. Сауалнама барысында респонденттердің көбі атом энергетикасын дамыту, энергия тапшылығын жоюдың ең тиімді жолы деп пікір білдірген. 18 жастан асқан 1200 респондентті телефон арқылы оларға хабарласып, осы атом электростанциясы бойынша пікірлерін сұраған едік. Әлі өзінің позициясын нақтыламаған адамдар бар, олар шамамен 9.8%. Көмірдің орнына атом. Астанада электр энергиясын өндірудің тиімді жолын көрсететін шағын мүсін орнатылды. 28 қыркүйек атом саласы қызметкерлерінің күніне орайластырылған акцияға белсенді жастар қатысты. Іс-шарада 4-5 грамм уран таблеткасы, 350 литр мұнайы бар бөшкелер және салмағы 400 келі болатын тас көмір салынған стенд таныстырылды. Мақсат – ядролық отының артықшылықтарын, оның экологияға еш зияны жоқ екендігін көрсету. Одна топливная таблетка весом 4,5 грамма. Бір уран таблеткасынан атмосфераға шамамен 20 грамм көмір қышқыл газы бөлінеді. Ал көмірдің зияны одан әлде қайда көп. Одан 1 тонна көмір қышқыл газы шығады. Оның шамадан тыс мөлшері қоршаған ортаны ластайды. Менің ойымша, АЭС құрылса, экология айтарлықтай жақсарады. Ресейде ковидтің жаңа штамы тарап жатыр. Әсіресе Түмен, Уфа облыстарында жағдай ушығып барады. Онда соңғы бір аптада 26 адам коронавирус жұқтырған. Қазір 32 науқас ауруханада емделіп жатыр. Тұмау эпидемиясы Қытайда да белең алған. Елдегі денсаулықты бақылау орталығы тұрғындарға үйде қалуға кеңес берді. Айта кетсек, коронавирус пен маусымдық аурулардың бірқатар елде таралуына байланысты бізде де алдын алу шаралары күшейтіліп жатыр. 15-ші қыркүйектен бастап барлық мына жергілікті емханалардың барлығында адамдарды тұмауға қарсы екпе жұмыстары басталды. Грипол плюс деген Ресей мемлекеті өндіретін вакцинаны сатып алдық. 2 200 000 астам дозасын сатып алып бүкіл өңірлерге жеткіздік. Жалпы елімізде жыл басынан бері 1600 адам коронавирус жұқтырған. Бұл былтырғымен салыстырғанда 10 есе аз. Ал тұмаумен ауырғандардың саны соңғы бір айда 340 мың адамға жеткен. Алайда мамандар алаңдауға еш негіз жоқ дейді. Науқастардың басым көпшілігінде сырқаты жеңіл өтіп жатыр. Барлығын амбулаторлық деңгейде ем алып, емделіп шығып жатыр. 26 мыңнан астам адам қазір егіліп отыр. Апта сайын мына респираторлық вирусқа, тұмауға, коронавирус инфекциясына мониторинг жүргізіп отырамыз. Солтүстік Қазақстан облысында бөгеттер қалпына келтіріліп жатыр. Олардың көбісі көктемгі су тасқыны кезінде зақымданған. Бұл жұмыстар үшін аймақта арнайы жол картасы бекітіліп, мердігер компаниялар анықталды. Қазір мамандар екі ауысымдық жұмыс кестесіне көшкен. Айта кету керек, бүлінген бөгеттер іздемеушілердің қаржысына жөнделіп жатыр. Жоба құны 4-8 миллиард теңгені құрап отыр. Тақырыпты теріскейдегі тілшіміз Самат Қайырзенұлы тарқатады. Қалар кесіндегі Бескөл ауылында көктемде 160-тан астам үй су астында қалған. Бүгінге дейін оның 53-і бұзылып, қалғаны қайта жөнделді. Қазір елді мекен маңында тасқынға шыдас бермеген бөгеттер қайта қалпына келтіріліп жатыр.
Бұл жұмыстар Қызылжар ауданында 12-ші қыркүйекте басталған. Қазір мамандар екі ауысымдық жұмыс кестесіне көшкен. У нас получается три участка. Біздің компанияға үш участка бекітілді, яғни осы Бескөл, Тепличная және Прибрежная ауылы. Әр елді мекенге 20-дан астам техника жұмылдырылған. Инертті материал карьерден тасымалданады. Біз бөгеттердің енін 5, ал бейіктігін 7,5 метрге дейін көтеріп жатырмыз. Ал жалпы ұзындығы 15 шақырымнан асады. Жұмыс сапасын техникалық қадағалау мамандары жіті бақылауға алған. Ол қылғанықталса, мердігер оны бірден ретке келтіруге міндетті. 15-ші қарашаға дейін бар шаруа аяқталуы тиіс. 4,8 миллиард теңге демеушілердің қаржысы. Петропавлдағы Ойқала, Заречный, Болғары кенті зауыт кентіндегі бөгеттер және Қызылжар ауданындағы Тепличный, Прибрежный, Бескөл ауылдарындағы бөгеттер қайта қалпына келуде. Бұл жұмыстар мамандардың есептеулері бойынша жүргізілуде. Биылғы су тасқыны кезіндегі максималды су деңгейінің барлығы ескерілген. Айта кетейік, теріскейде табиғи апаттан кейін жарамсыз деп танылған баспаналарды бұзу жұмыстары толық аяқталған, тұруға жарамдылары жөнделді. Қазір инфрақұрылымды ретке келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Ерлан Кәрібай, Жібек жолы. Қазақстанда қыркүйектің соңы еңбек күні. Қара жұмыстан қаймықпайтын қайсар жандардың қадыр қасиетін түсініп, мерейін өсіретін күн. Ал келесі жылы жұмысшы мамандықтар жылы деп жарияланды. Президент соның аясында кәсіби техникалық білім беруді реформалауға жетті. Келесі репортажымыз 43 жылға жоқ ғұмырын энергетика саласына арнаған алматылық Манатбек Сейдуалиев жайында. Еңбек ардагермен тілшіміз әңгімелесіп келді, назар салайық. Садик па? Ана 190 садикте су болмай жатыр дейді. Соған барып, екі адам барып келіңдерші. Бір екеуің аха, сен екеуің барып келіңдерші аха. Манатбек Рахымбайұлының күнделікті жұмысы таңғы 8-де басталады. Әріптестермен ағымдағы жоспарды талқылап алған соң, өзіне берілген тапсырманы тындыруға кіріседі. Қарапайым жұмысшыға жүктелген міндет өте жауапты. Біз қарайтын участкіміз осы бір ауданға. Солардың мүлдіксіз суына, ыстық суына жауап береміз. Қалай айтсақ болады, жұмыстың қиындығы бар, кейбір кезде турбалар жарылады, оларды күндіз-түні жұмыс істейміз, өзіміздің ремонтный бригадамыз болады, түнгіні болмайды, күндіз болмайды, әйтеуір солардың бәрін әйтеуір мүлдіксіз суын ашып, жауып, ел халыққа қызмет жасап жүрміз. Манатбек қарапайым жұмысшылар отбасын өскен. Ұзақ жылдар бойы жұмыстың ыстық суығына төзіп, адал еңбектің нанын жек білет. Ол биылғы президент жолдауынан кейін қарапайым жұмысшылардың мәртебесі өсетініне бек сенімді. Биылғы президентіміздің жолдауында айтылғандай, биыл жұмысшылар мәртебесін көтеріп атыр, жолдауында сондай жол. Өте қуанып қалдық оған. Жұмысымыздың қиындығы да бар, оңайы да бар, бірақ еңбегіміздің арқасында осы дәрежеге жетіп атырмыз. Үзеңгілес достары Манатбек ағаны ісіне жауапты маман ретінде мойындайды. Сыйлайды, оның әрбір жасаған ісін үлгі тұтады, себебі үйренеріміз көп дейді. Жұмысына оқыпты, біз сол кісіден үйренгенбіз бәрін. Кегенімізді 5 жыл болды істей отқаныңызға бірге. Манатаға келген жастарға жақсы үйретеді. Адамгершілігі мол, жақсы бригадир. Арамызда бәріміз сол кісіні құрмет қыламыз. 24 жылдан бері істейді ол кісі. Соның артында біз істеп жүрміз ғой енді. Ұрпақ тәрбиесімен бірге жұмысына да адал азаматтың еңбегі елеусіз қалған емес. Былтыр ол еңбек ардагері медалімен марапатталды. Соған қарамастан ол қарапайым ғана қалпымен қара жұмысын атқаруды жалғастырып келеді. Ренжіме бізге қазір уақыт тығыз, анда жұмысшылар авария сұлып деп соған бару керек енді. Ренжімеңіздер, уақытымыз тығыз. Аслан Иса, Гүлзат Сақ, Ерік Керімқұлов, Жібек жолы, Алматыдан. Елімізде 9 миллионнан астам еңбек адам бар. Оның 6 миллионы қалада, ал қалғаны ауылда тұрады. Көбі транспорт, логистика, кен байыту, білім беру және ауыл шаруашылығы саласында жұмыс істейді. Сандар түсіретсек, көлік құрастырумен 1 миллион 540 мың адам айналысады. Балабақша, мектеп, жоғары оқу орындарында 1 миллион 192 мың адам еңбек етіп жүр. Ал өнеркәсіпті таңдағандар саны жағынан 3-ші орында. 1 миллион 162 мың адам. Ауыл шаруашылығын түлетіп отырғандарда аз емес, 1 миллионнан астам жұмысшы осы бағытта тер төгіп жүр. Айта кетсек, еңбек адамдарының 2 миллионы кәсіп ашып, өзін өзі жұмыспен қамтып отырғандар.
Қарапайым дәнекерлеушіден мәдениет қызметкерлеріне дейін елордада еңбек күні қарсаңында бір топ маман марапатталды. Қаланың тұрғын үй шаруашылығы мен инфрақұрылымдық дамуына үлес қосып жүрген азаматтар әкімнің алғысын алды. Әріптесім Зұлқарнай Ермұратұлы тарқатады. Базарбай Жұмаділов 5-ші разрядтағы білікті слесар. Астананың жылу желілерін жамап жаспайтын маман. Жаздың ыстығына күйіп, қыстың суығына тоңып, жұмыс істеп жүргеніне 20 жылдан асты. Балалары да өзінің ісін жалғап келеді. Ұлдарымда ура осы тепл-транзитте істейді. Мен 23 жыл, ұлдарым 20 жыл, 18, ең кенже ұлым 13 жыл істеп отыр. Еңбегім бағаланып отқансын, балаларым да осы жұмысқа келіп еңбек етіп отыр. Қыркүйектің соңғы жексенбісі Қазақстанда еңбек күні. Бұл еңбегі елене бермейтін қарапайым жұмыскерлерді ұмытпай ұлықтайтын күн. Айтулы мереке қарсаңында Астана әкімдігі түрлі салада тер төгіп жүрген 24 азаматты марапаттады. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев 2025 жылды жұмыс мамандар жылы болып белгіледі. Сол себеппен осы мерекені өткізіп, еңбек күніне орай марапаттап жатырмыз. Ел ішінде еңбек адамның көркі, адам заманның көркі деген тәмсіл бар. Шындығында адал еңбек бүкіл жетістіктің бастауы, табысқа жетудің кілті. Еңбегі адал адам ешқашан ескерусіз қалмайды. Зұлқарна Ермұратлы, Ілияс Тілкубай, Жібек жолы. Қазақстандағы жас теннисші Әмір Омарханов Жапониядағы ірі турнирдің шерек финалына жолдама алды. Әлемнің 15-ші ракеткасы жастар арасында ITF рейтингінде Ресей спортшысы Егор Пришевцевті айқын басымдықпен жеңді. Енді ол шерек финалда колумбиялық Мигель Табынмен кездеседі. Жалғастырамыз, енді жарты сағаттан кейін футзалдан Қазақстан құрамасы әлем чемпионатының 1-8 финалында Португалия командасымен кездеседі. Ал бұған дейін 1-4 финалға 4 команда шықты. Олар Бразилия, Украина, Парагвай және Венесуэла құрамалары. Айтпақшы, соңғысы, яғни Венесуэла кеше футзалдан әлемнің 2-ші командасы саналатын Испанияны ұтып сенсация жасады. Бұндай тосыны жаңалықты біздің жерлестерімізде жасасын деген ниетпен бүгінгі жаңалықтарымызды қымбатты көрермен тәмәмдаймыз. Қымбатты көрермен, жаңа уақыт осымен тәмәм. Әрі қарай кезек орыс тіліндегі жаңалықтарда студияда әріптесім Ульяна Әшімова. Ульяна, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгуль. Приветствую наших телезрителей и тех, кто только что присоединился к Жібек жолы. Это новое время, и я, Ульяна Әшімова, ближайшие полчаса только о самом интересном начнем.